осы айдан бастап ауыз судың көлемі басқа бағамен есептеледі. Облыс орталығында тіршілік көзіне бекітілген тариф 4 теңгеге көтерілді. Өмір бойына темір торға тоғытылуы мүмкін. Петропавлда 8 жастағы қызды зорлады деген күдікпен Айыртау ауданының тұрғыны ұсталды. Қазақстанның әр облысынан келген мамандар күш сынасады. Өңірімізде мемлекеттік қызметшілер арасындағы спартакиада бастау алды. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында әкімдерге тапсырма берді. Жиын барысында президент халықтың табысын арттыру бағдарламасының тиімсіздігін сөз етті. Мемлекет басшысының айтуынша бағдарламаның жұртқа тигізіп жатқан пайдасы шамалы. Себебі бүгінде Алматы, Атырау, Қызылорда, Маңғыстау және Түркістан облыстарында жұрттың табысы орташа республикалық деңгейге жетпейді. Бұл көрсеткіш Алматы және Шымкент қалаларында да төмен. Ал Қызылорда облысында халық табысы тіпті азайып кеткен көрінеді. Биыл мамыр айында азаматтардың нақты табысының көрсеткіші -2,9% құраған. Мұндай құлдырау көптен бері болған емес, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Сондықтан мемлекет басшысы әкімдерге жыл сайын әрбір 10 мың тұрғынға 100 жаңа жұмыс орнын ашуға тапсырма берді. Менің білуімше, бұл бағытта нақты нәтиже жоқ. Тағы да ескертем, өңір басшыларының жұмысын бағалаған кезде осы көрсеткішке баса мән береміз. Жұмыс орындарын ашу жұрттың әлеуметтік жағдайына тікелей әсер етеді. Экономиканың тұрақты дамуы да осыған байланысты. Сондықтан үкімет әкімдермен бірлесіп, бұл міндеттің қалай орындалып жатқанын талдауға тиіс. Марал Ошақбай ақылатты жас маман. Қарағанды медицина университетін тәмәмдаған нәзік жанды Ғабит Мүсірепов аудандық емханасында еңбек етіп жатыр. Жалпы тәжірибелік дәрігер ауылды жерге келген жас маман ретінде мемлекеттен 2,5 миллион теңге көлемінде қолдауға ие болған. 2019-2021 жыл аралығында Қазақ ұлттық медицина Асфендияр атындағы Қазақ ұлттық медицина университетін резидентураны бітірдім. Семейная медицина мамандығын бітірдім. Жалпы медицинаға түсу себебім, бұл менің кішкентай кезімнен бастап, ес білгеннен бастап, где-то бір 8-9 класстан бастап таңдаған пәнім биология болды. Сосын медицинаға қызығушылығым болды, сол себепті түстім. Мұнда келу себебім құрбымның шақыртуына байланысты, алдын ала звондап, қандай район, қандай условия, барлығын звондап білдім. Келгенде подъемный берілді мемлекеттен, одан кейін үймен қамтамасыз етілді, служебный квартира берді однокомнатная, жақсы барлығы. Бауыржан Фазыловтың аудандық емханаға орналасқанына бір жылдан асыпты. Бұған дейін қостанайлық және нұрсұлтандық емханаларда еңбек еткен екен. Тәжірибесі бар, өзі жергілікті жердің тумасы болғандықтан туған өлкеме келіп жұмыс істеуді жөн көрдім дейді. Почувствовал, что набрался достаточно опыта. Кейсті тәжірибе жинағандықтан аудандық емханаға келуді жөн көрдім. Мұнда барлық жағдай жасалған. Қажет болса науқастарды тексерілуге қалаға жібереміз. Жас кезінде жарақат алу жағдайлары жиілейтіндіктен жұмысымыз көбейет. Ауданда жұмысқа орналасқан жарақат емдеуші маман мемлекеттен қолдау қаржы алған. Дәрігер мамандығын таңдағанына өкінбейді. Оған қаралған науқастар жас болса да сенім ұялатады дейді. Я так сделал вывод. Специалист своего дела. Өзісін білет, бүкіл сұрағыма жауап берді. Тыңдай білет, тиісті емін тағайындады. Енді соның нұсқауымен ем қабылдаймын. Мне кажется, если бы были все такие специалисты. Мамандардың барлығы осындай болса, науқас саны азаяр еді деп ойлаймын. Сапалы қызмет көрсетудің нәтижесінде дертінен тез жазылып кетер еді. Өзісіне жауапты маман. Өңірдің денсаулық саласындағы кадр тапшылығы әлі күнге дейін өзекті, мәселе шешіліп жатыр дейді. Бірақ түпкілікті шешілер емес. Биыл Ғабит Мүсірепов ауданына 2 ақхалатты келген. Екеуі де жалпы тәжірибелік дәрігер. Алдағы уақытта қанша келетіні белгісіз. Өңір бойынша әлі 250-ден астам дәрігер қажет. Дана Сәлімқызы, Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, МТРК. Облыстық көпбейінді балалар ауруханасында кішкентай ұл-қыздар жоспарлы скринингтен өтуде. Кіші жастағы балалар міндетті түрде бірнеше скринингтен өтулері тиіс. Нақтырақ айтатын болсақ, олар психофизикалық білінулер скринингі. Неантальды балалардағы естудің бұзылуы және патологиясын ерте анықтауға арналған аудиологиялық скрининг. Мұндай тексерудің басты мақсаты балалар денсаулығында бар дерттерді ерте кезінде анықтап асқынудың алдын алу. Дені сау бала кабинетіне
өзін тексеруге әкелгендердің арасында Ольга Березка да бар. Нәзік жанды осыдан 7 ай бұрын екінші рет ана атаныпты. Өмір есігін ашқан нәрестенің Даун синдромына шалдыққаны анықталды. Туғаннан сәби бір емес бірнеше скринингтен өтіпті. Бүгін кішкентай ғана Василисаның есту қабілеті тексерілді. Яғни оған аудиологиялық скрининг жүргізіліпті. Даун синдромына шалдыққан балалардың көбінде есту қабілеті нашар болады. Сондықтан бүгін қызымды аудиологиялық скринингтен өткіздім. Мұндай тексеруден әрбір бала өтуі тиіс. Әрине ауруды неғұрлым ерте анықтасақ, емді соғұрлым ерте бастаймыз. Өкінішке қарай тексерістің нәтижелері көңіл көншітпейді. Енді елордада тағы бір скринингтен өтеміз. Жалпы жарты жылдың ішінде облыстық көпбейінді балалар ауруханасында солтүстік қазақстандық нәрестелердің 99% аудиологиялық скринингтен өтіпті. Шамамен сонша балаға неонатальды тексеру жүргізілген. Сондай-ақ бүлдіршіндер психофизикалық және офтальмологиялық скринингтерден де өткен. Также проводится ежемесячно профилактический осмотр. Облыстың емдеу мекемелерінде ай сайын 18 жасқа дейінгі балалар профилактикалық тексеруден өтеді. Ағымдағы жылы мұндай тексерістен өңір бойынша 123474 ұлғыз өтуі тиіс. Жарты жылдың ішінде олардың 71 мыңнан астамы, яғни 58,1% тексерілді. Соңында 2,5 мыңнан астам ұлғыздың түрлі дертке шалдыққандығы анықталды. Сондай-ақ ауруханаларда балаларға профилактикалық екпе егу науқаны да қарқынды жүргізіліп жатыр. Мысалы, Алтайдың ішінде перинаталдық орталықта БЦЖ вакцинасы сәбидің 92,5%-на егіліпті. Ал Б гепатитіне қарсы екпе балалардың 90,5%-на қойылған. Дана Сәлімқызы, Александр Янсен, МТРК. Бірінші маусымда Қазақстан халқының саны 19 миллион 222 мыңға жетті. Ал үстіміздегі жылдың қаңтар-мамыр айлары аралығындағы табиғи өсім 103,3 мың адамды құраған. Тұрғындардың шамамен 11,5 миллионы қалалықтар. Десінше, қалған 40,4% ауылдықтар. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырсақ, елімізде адам саны 237,8 мың немесе 1,3%-ға өскен. Республикада азаматтардан азаматшалардың қатары басым. Мұндай үрдіс Қазақстанда ондаған жылдар бойы сақталып тұр. Көші-қон мәселесіне келейік. 5 айда елге 6227 тұлға келген, ал кеткендердің саны 9034-ті құрайды. Кеше Петропавлда елді елең еткізген оқиға орын алды. Кешкі алтылар шамасында Ойқалақ шамаудандағы полиция пунктінен алыс емес жерде 8 жастағы қыз зорланды. Тәртіп сақшылары шұғыл хабарды ала сала іздеу шарасына кіріскен. Соның нәтижесінде күдікті 9-ға таман қолға түсті. 2 айға қамауға алынған жігіт 27 жастағы Айыртау ауданының тұрғыны. Қарақшылық шабуыл жасап, Қызылжар ауданына қарасты Альшанка ауылындағы қауіпсіздігі төмен мекемеде жазасын өтеп жүрген қылмыскер өңірімізге Ақмола облысынан ауыстырылыпты. Сол себепті еңбекпен қамтылған екен. Келесі жылы толығымен бостандыққа шығуы тиіс сотталған өз кінәсін мойындапты. Енді қазіргі мерзіміне бірнеше жыл қосып алу ықтимал. Тіпті өмір бойына темір торға тоғытылуы мүмкін. Бүгінгі таңда Петропавл қаласы полиция басқармасы мен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 120-шы бабының 4-ші бөлігімен тергеу басталды. Уәкілетті органдардың іс-әрекеттеріне облыс прокуратурасы арнайы баға береді. Осы қылмыстың тергеу барысы облыс прокуратурасының ерекше бақылауына алынды. Жамбыл ауданында жаға ұстатарлық жағдай болды. Жайбараққа жедектеруге шыққан Бауман станциясының тұрғыны оқ қашты. 49 жастағы нәзік жандының өліміне 65 жастағы ауылдасы кінәлі деп болжануда. Күдікті ұсталды. Айтуынша ол винтовкасынан құсқа оқ атқан. Содан жаралы әйелді көрген кезде бірден көрші ауылдағы учаскелік полиция инспекторына хабарлаған. Оқиғаның қалай болғаны тергеп тексеру барысында анықталады. Іс прокурорлардың қадағалауында. Бескөл ауылының тұсында болған көлік апатынан ер адам қаза тапты. 64 жастағы азамат аудандық ауруханада көз жұмды. Екі көліктің соқтығысуы салдарынан түрлі дәрежеде жарақат алған 7 адам қазіргі уақытта ем қабылдап жатыр. Аталған факті Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Бірнеше сараптама тағайындалды. Жол көлік оқиғасының себебі анықталып жатыр. Жалпы облыс аумағында 6 айда 127 жол көлік оқиғасы болған. Салдарынан 191 адам жарақат алып, 19 адам қаза тапқан. Қозыбаев университетінің студенттерімен жас полицейлерге полиция департаментінің криминалистикалық полигоны таныстырылды. Полигон 10 жыл бұрын қызметкерлердің біліктілігін арттыру мақсатында құрылған болатын. Мұнда тіпті мұражай да бар. Онда қару-жарақ түрлері, алынған іздердің үлгілері, жалған құжаттар мен криминалистикалық техника сақтаулы тұр. Тәжірибе жинақтау барысында жас мамандар із бен заттай дәлелдеме алу, атыс және суық қаруды жүктеу, криминалистикалық есепті пайдалануға үйренеді. Жалпы криминалистика полиция жұмысындағы маңызды бағыттардың бірі сараптама нәтижелері күдіктілердің кінәлілігі мен кінәсіздігінің
объективті дәлелі бола алады. Жыл басынан бері Петропавлды криминалистер 1300-ге жуық оқиға орнын тексеруге қатысыпты, нәтижесінде 129 қылмыстың бетін ашуға септескен. Қалтадан шығатын қаржының көлемі артады. Петропавлда тіршілік көзіне бекітілген тариф 4 теңгеге көтерілді. Бұл жайлы Қызылжарсу серіктестігінде өткен қоғамдық тыңдалымда айтылды. Осы орайда Азгем статистикамен бөлісе кетейік. Қаламызда соңғы рет баға 2018-де көтеріліпті. Осыдан 5 жыл бұрын көрсеткіш шамамен 5 теңгеге ұлғайған екен. Су жаңа тариф 5 жылға бекітілген. Бекітілді деп айтқанымызбен инфляция әсер етсе тағы өзгеруі мүмкін. Бірақ дүрлігудің қажеті жоқ. Жауапты сала өкілдерінің айтуынша төлем құны жыл сайын әрі кетсе 1-2 теңгеге ұлғаяды. По населению утвердили нам 76,2 теңге. Халық осы айдан бастап судың әр текше метрі үшін 76,2 теңгеден төлейді. Бюджеттен қаржыландырылатын ұйымдарға бекітілген баға 1064 теңгені, ал заңды тұлғалар мен басқаларына 362 теңгені құрайды. Айта кетерлігі, бұлар жаңа тарифке үстіміздегі жылдың қаңтарында көшірілді. Тарифті көтеруден басқа амал жоқ. Бұған дейін Қызылжарсу серіктестігіне бірнеше мақсат бойынша мемлекеттен миллиондар аударылыпты. Соны қайтару қажет. Яғни берешек тұрғындар есебінен өтіледі. Үкіметтен бөлінетін әлгі қаржының бір бөлігі жерлерді ауыстыру жөндеу жұмыстарына бағытталған. Атқарылған шаруаның нәтижесінде қалада апат саны бірнеше есеге азайған. Если взять 11-12 год, аварийность доходила до 500. 2011-2012 жылдарда қалада 500-ге дейін апат болатын. Былтырғы көрсеткіш 137-ні құрады. Ал үстіміздегі жылдың 6 ай ішінде 47 жағдай тіркелді. Айырмашылық жер мен көктей. Сапаны жақсарту мақсатында желілерді ауыстыру, жөндеу жұмыстары міндетті түрде жалғасын табады. Биыл Петропавлда 5 шақырым су және 1,5 шақырым кәрі желісі ауыстырылмақ. Тағы 100-ден құдық жөнделмек. Дегенмен құбырлардың тозу көрсеткіші әлі жаға ұстатады. Износ на сегодняшний день у нас составляет по водосетям. Қаладағы су құбырының 58% тозған, ал кәрі желісінің тозу көрсеткіші 67% құрап отыр. Осы себепті бір орында тоқтап қалмай, жұмыс істеу қажет. Қызылжарсу серіктестігі қазба жұмыстарын жүргізген жерді қалыпқа келтіреді. Биыл кәсіпорын өкілдері шамамен 300 шаршы метрге асфальт төсеген. Байболат Бектемірұлы, Азамат Баймұқан, МТРК. Республикалық жолдарда профилактикалық іс-шара өтуде. Бүгін полиция қызметкерлері қазавтожол өкілдерімен қаланың солтүстік кіреберісінде жұмыс істеп жатыр. Мамандар трассада темір тұлпар тізгіндеген жандарды тоқтатып, оларға жол қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Жадынама қағаздарын таратты. Напоминаем, что водителям надо будет, прежде чем соблюдать правила дорожного движения, беречь свою жизнь, также жизнь других участников дорожного движения. Жалпы мұндай шараларды полиция қызметкерлері қазавтожол өкілдерімен бірге жыл сайын өткізеді. Биылдық қабыл мамандардың бірлесе ұйымдастырған бірінші акциясы. В связи с тем, что у нас наблюдается увеличение количества ДТП, республикалық жолдарда жол көлік оқиғаларының күрт артуы байқалады. Жыл басынан трассаларда 24 жағдай тіркелді. Салдарынан 8 адам көз жұмып, 50-ге тарта адам түрлі дене жарақатын алған. Бүгін көріп тұрғандарыңыздай, көрсетілімге жол көлік оқиғасына ұшыраған автокөліктерді шығардық. Бұнымен жүргізушілерге заң бұзу мен салғырттықтың арты неге әкеп соқтыруы мүмкін екендігін түсіндіргіміз келеді. Жол көлік оқиғасы өткен аптада да орын алыпты. Облыс аумағында 7 жағдай тіркелген екен. Салдарынан 2 адам қаза тауып, 17 адам жарақат алған. Көлік құралдарының жүргізушілеріне қырағылық танытып, жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтауды және автокөлігінің рөліне отырар алдында өз өмірінің ғана емес, жол қозғалысы басқа да қатысушыларының өмірі мен денсаулығына жауапты екендігін еске салуымыз. Қаланың солтүстік кіреберісінде өткен түсіндіру жұмыстарынан кейін мамандар шаһардың орталығына қарай бет алды. Олар қала көшелері мен Бескөл ауылын манағы жол көлік оқиғасына ұшыраған автокөліктермен араламақ. Осылайша жүргізушілерге заң бұзу мен салғырттықтың неге әкеп соқтыруы мүмкін екендігін қаперге салмақ. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК. Облыста өткен жылы жұмыс орнында 43 адам жарақат алып, оның 11-і қаза тапқан. Жарақаттанғандардың 25,6% әйел адамдар. Мамандардың айтуынша, 2020 жылмен салыстыратын болсақ, өндіріс орнында денеге зақым келу жағдайлары 14%-ға кеміген. Өткен жылы көңілге қаяу түсіретін статистикаға енгендердің жартысынан астамы жеке кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысшылары. Ішінде мемлекеттік қызметшілердің алатын үлесі аз. Шетелдік кәсіпорындарда да мұндай жайттар жиі кездеспейді. Статистика көрсеткенде жарақат алғандардың әр екіншісінің біліктілігі
біліктілігі төмен. Олардың басым бөлігі ауыл, орман және балық шаруашылықтарында жұмыс істейтін көрінеді. Оқыс оқиғаның орын алуына көп жағдайда абайсыздық, жұмыс барысының дұрыс ұйымдастырылмауы, қауіпсіздік талаптарының сақталмауы себеп болып жатады. 2021 жылы өндіріс орындарында болған келеңсіз жағдайларға қатысты 17,7 миллион теңге материалдық төлем төленген. Жеті жүзге жуық мемлекеттік қызметшінің басын қосқан спартакиада. Петропавлда мемлекеттік қызметшілер арасында республикалық сайыс бастау алды. Футбол, волейбол, үстел теннисі, жүзу, тоғызқұмалақ және қазақ күресі. Дәл осы спорт түрлерінен еліміздің түпкір-түпкірінен келген мемлекеттік қызметшілер сынға түспек. Араларында сонау Атырау облысынан келген білікті мамандар да бар. Олар бұл додаға жақсы дайындықпен келіп отыр. Жеңістен дәмелі. Атырау облысының құрама командасы сақтау үшін облыс іріктеу ойындары өтті. Өзім тоғызқұмалақтан қатыстым. Сол Атырау облысындағы іріктеу ойындарында өзім тоғызқұмалақтан бірінші орын алып, осы спартакиада қатынасып жатырмын. Енді бұл спартакиада үшінші рет өтіп жатыр. Осы нәрсе қатысқан қуаныштымыз. Біздер енді жұмыстан осы уақытта әрдайым спорт залдарында болуға тырысамыз, спорт насихаттап. Мемлекеттік қызметшілер арасындағы республикалық спартакиаданың салтанатты ашылуына облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов қатысып, спортты дамыту мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарының бірі екендігін атап өтті. Дені саудың жаны сау дейді еліміз. Шынымен де мемлекеттік қызметшінің саламатты өмір салтын көрсетуі, олардың бар жағынан қоғамға үлгі болуы қазіргі заман қазіргі жаңа Қазақстанға бұл аса маңызды. Сол себепті мына 16 өңірден, қалалардан, аудандардан келіп отырған мемлекеттік қызметшілерге, спортшыларға өз атымнан алғысымды білдіремін. Жалпы мұндай республикалық деңгейдегі жарыс жыл сайын ұйымдастырылады. Биыл еліміздің әр өңірінен келген мемлекеттік қызметшілер Қызыл жар төрінде алғаш рет бас қосудан. Сондықтан жергілікті өнерпаздар алыстан келген қонақтарға концерттік бағдарлама ұсынды. Бүгін Петропавлдың орталық алаңында республикалық спартакиада жалауын көтеріп жатыр. Осындай дүбірлі сайысқа бізге еліміздің 16 аймағынан 700-ге жуық спортшы қатысып жатыр. Көп біраз аймақтардан жергілікті спорт және дене шынықтыру басқармаларының басшылары өздері кеп қатысушы болып және қызметкерлерін спортқа дәріптеп жатыр. Біздің бұл спартакиадамыздың басты мақсаты президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың бағдарламасын орындау, яғни бұқаралық спортты дәріптеп, дамытып, салауатты өмір салтын халық арасында насихаттау болып табылады. Спорттың жеті түрінен сынға түсетін мемлекеттік қызметшілер арасындағы спартакиада жексенбі күні өз мәресіне жетпек. Дәл осы күні жарыстың жеңімпаздары анықталады. Дана Сәлімқызы, Азамат Баймұқан, МТРК. Петропавлда жүгіріп бағдарлаудан ел біріншілігі бастау алды. Дүбірлі додаға еліміздің 5 облысынан келген 100-ге тарта спортшы қатысуда. Қазір Қарағанды облысының ұл-қыздары сайыс алдында көлеңкеде тынығып, салқындап жатыр. Бірер сәттен кейін олар жарыс жолына шығады. Жалпы орталық Қазақстаннан өңіріміздегі сайысқа барлығы 20 спортшы келіпті. Жас Али Советқұлдың бұл спорт түрінен 2 жылдық тәжірибесі бар. Осы уақыт аралығында жас бірқатар жетістікке жеткен. Спорт тәжірибесін алдым. Және де бірнеше жаңағы чемпионат Қазақстандарға қатыстым. Олардан сәтті бір орын алдым деп ойлаймын. Но бірақ енді әрі қарай жалғастырамыз. Бұйыртса осы жарысқа жақсы дайындықпен келдік. Енді Қарағандыны атын шығарамыз деген үміттеміз. Бұл спортта сен әрдайым жүгіруің керексің. Жүгіргенмен қалмай, сен жүгіріп жүріп ойлау қабілетіңді дамытуың керексің. Жүгіріп жүріп сен арнайы жаңағы жолдар таңдау керексің. Сол жол сені жеңіске әкеліп соғу керек. Сондықтан сен әрдайым ойлап, жүгіріп жүріп ойлау керексің. Және де жүгірген адам денсаулығына пайдалы. Бүгінгі жарысқа Полина Вахрушева да қатыспақ. Жеткіншек Нұрсұлтан қаласының намысын қорғамақ. Я занимаюсь один год. Бұл спортпен айналысып жүргеніме бір жыл болды. Жүгіріп жүріп бағдарлаумен айналысуыма әпкем себепкер болды. Ол да осы спортпен шұғылданады. Бүгінгі жарыста жоғары деңгейде өнер көрсетемін деп ойлаймын. Бүгін ол қыздар орта қашықтыққа жүгірмек. Яғни 30 минут ішінде спортшылар старттан мәре сығына дейін адаспай жол тауып келулері тиіс. Одан кейінгісі бізде ұзақ қашықтық ертеңгі 1 сағат шамасында енгелі көріп жеңімпаздар. Одан кейінгі бізде 3-ші күні эстафета қашықтығы, яғни жоғарғы топтарда
16-18-20 жасқа дейінгі спортшылар арасында 3 этапты эстафета өтеді. Ал 12-14 жасқа дейінгі спортшылар арасында 2 этапты эстафета өтеді. Және де соңғы күні спринт қашықтығы болады, яғни ол спринт қашықтығы қысқа қашықтық 10 минут аясында жеңімпаздар келеді. Бұл жерде ең басты мақсат спорттық бағдарлауда ең бірінші карта бойынша өз бақылау пункттерін тез арада тауып, жылдам келген спортшы жеңімпаз болып саналады. Жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлері шілденің 18 күні анықталады. Оларға медаль, грамоталар мен бағалы сыйлықтар берілмек. Сондай-ақ үздіктер ел құрамасы сапына алынып, биыл Гонконгте өтетін Азия біріншілігіне баруға мүмкіндік алады. Айта кеткен жөн, жүгіріп бағдарлау спортына баланы 6 жастан бастап баулуға болады. Қазіргі таңда әр өңірде кем дегенде 500-600 спортшы осы спорт түрімен айналысады екен. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК. Аудандық полиция қызметкерлері ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменті мамандарынан жеңіліп қалды. Петропавлда құқық қорғау органдары арасында шағын футболдан жарыс өтті. Бұл аталған сала мамандары арасында жыл сайын өткізілетін спартакиада аясындағы 5-ші спорт түрі. Дүбірлі дода Динамо стадионында ұйымдастырылды. Сайыс жеңімпазы ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері. Олар айыртаулық қарсыластарынан 4-3 есебімен басым түсті. Айыртау ауданының тәртіп сақшылары екінші орынға тұрақтаса, үздік үштікті қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері тұйықтады. Жеңімпаздар кубок және грамотамен марапатталды. Тәртіп сақшылары спартакиада аясында алдағы күндері тағы 2 спорт түрінен сынға түседі. Бүгін жалпы ойын өте жақсы болды. Уже 2 күн осы Динамо стадионында жүгіріп жүрміз. Сол командамыз өте жақсы, бүкіл командалар жақсы болды. Қарсыластар да жақсы дәреже көрсетті. Жарысқа 12 спорттық қоғам, оның ішінде 4 аудандық полиция бөлімдері, жалпы есеппен алғанда шамамен 120 адам қатысуда.